Құрметті көрермен, баршаңызға таң нұрлы болсын дейміз. Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде, Алматы студиясы сіздермен бірге. Біздің құрметті мейманымызда келіп жайғасты, таныстырып өтейік. Танымал актер, әнші, тележүргізуші, бүгінде ұстаз Нұрлан Албан бүгін бізбен бірге. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Аса қадірлі ел жұрт, қымбат қазақ елі. Қалдарың қалай? Сізді таныстырып жатсақ, бетіп төмен қарап, "Е, алдыңыз, неге еттіңіз?" Өйткені, шындығы керек, актер дейтінде мен театрда әуелде кетіп қалған. Киноиндустрия саласында ешқандай еңбегім жоқ. Әнші дейтінде соңғы мына бүкіл әлем жаулаған пандемия оған да сәл пәл бөгет жасап қойды. Енді-енді ғана жаңа әндер жазып жатырмыз. Енді ұстаз дейтінде өзіме дәріс берген ұстаздардың алдында ұстаз деген атты арқалап жүру әлі де болса мен үшін қылмыс, кішкене ыңғайсыз жағдай. Ол үшін мен кішкене етім үйреніп алсын. Менің тәлім тәрбие беріп жатқан балаларым бір жеңістің торына көтерілсін. Кімнің шәкіртісің дегенде Нұрлан Албанның деп айтқан кезде ғана мүмкін ауыз толтырып ұстазым деп айтуға болатын шығар. Бірақ та әзірге мен ұстаздық етуге әрекеттеніп жатқан бір пендемін. Енді мен айтып өткен салалардың ең жақыны жаныңызға қазір ұстаздық. Солай болып тұр ғой. Әрине, биылғы жылы киелі қара шаңырақ сонау Үргетасы 65-ші жылы қаланып қойған Жүсіпбек атамыздың атындағы, Жүсіпбек Елебек атындағы республикадағы жалғыз эстрада цирк колледжіне басшылыққа Жеңіс Сейдолла ағамыз келген. Сол кезде айтты, сенің еңбек өтілің 29 жыл екен, келесі жылы 30 жыл болады. Сондықтан да сен толыққанды шәкірт тәрбиелеуге шамаң келеді. Жеке курс алды дегеннен кейін биылғы жылы актерларды алдым, драма актерлары. Бір қызығы менің балаларым кәмелеттік жасқа толмаған 9-шы сыныптан кейінгі балаларды қабылдап алдым. 27 студент мінекей қабылданды. Сондықтан Құдай тағала маған 3 перзент нәсіп етіп еді. Қазір 3 перзентке 27 перзент қосып, ең Қазақстандағы бай әке 30 баланың әкесі мен. Бүгін өзіңіз қонаққа келіп отырған Таңшолпан бағдарламасына биыл 30 жыл мерейтой. Осы бағдарламаны өзіңізде қаншама жыл жүргіздіңіз, иә? Сол бір жылдарды сағынасыз ба? Шындығы керек, жаңа мен осы жақ келгенде айтып отыр ғой, биыл Қазақстан ұлттық арнасындағы Таңшолпан бағдарламасының 30 жылдығы деп. Қайтан өтіп жатқан өмірдей күн кеше ғана сияқты еді. Өйткені осы Таңшолпан бағдарламасына мен де кезінде жүргізуші болып араласып, осы әдемі жарық студия, мен жерде тұрған таспагерлер, мен жерде тұрған дыбыс режиссерлары, мен жерде осы әрлеп жатқан режиссерлардың бәрін көргенде көз көргендер деп кезінде ата бабаларымыз не қып көз көргендер деп айтады. Міне мен көз көргендердің кімдер екенін көзім жетіп жатыр. Ал енді Нұрлан мырза, мына бір бейне көрініске назар аударсаңыз. Ал көрейік. Бүгінгі күні ертеңгі тарих. Осы орайда есіме қадырағаныңыздың мына бір жыр жолдарынан оралып отырған. Біздің тарих ол да бір қалым тарих, оқулы жыр жұққа бірақ тағы. Шынымен де қандай тарихқа көшпесе біздер оны оқулы, яғни кітап ғой. Шынар. Кітап расында да көлемі кішкене ғана болғанымен оның тарихы тым терең емес пе, Нұрлан? Әрине, дұрысымен де солай болады. Екі көзі жерде. Мүмкіннің өткеніне көз жіберсек, осыдан қаншама. Нешедесіз мына жерде? Білмеймін, мынау менің ана үстіме киген гүлгүл ділділ. Ана кофтамды қарасаңыздаршы. Алдында жазулары бар ма? Мәссаған. Мынау неше жыл екен? 2000-да. Қазір тағы да 2006 шамамен сол уақыт ау. Мына жейдемді мен ерекше жақсы көретінмін. Мына образыңыз маған ұнайды. Бұл кезде. Сәлеметсіздер. Эфирдегі тұрақты жұбыңыз болды ау деймін, Шынар. Менің эфирдегі тұрақты жұбым Шынар болды, Жанар Шамел болды, Назира Бердалы болды. Мінекей, менде үш жұп болған. Үш тұрақты жұп болған. Иә. Мәссаға. Сіздің эмоцияңызға қарап, біз толқып отырмыз. Қандай әдемі сәттер өткен. Өткен жылдарға осылай әдемі саяхат. Нұрлан Албан мырзаға бір сценарий дайындап жіберсеңіз деген өтініш қылса әріптестері, бұл жерін өзіміз қатырамыз, бұл жерін өзіміз қатырамыз, импровизациямен алып шығамыз деп айта деген сол. Өте берік, дұрыс айтасың, әсіресе бұдан көп таяқ жейтін енді редакторлар, өзіміз редактормыз, өзіміз жүргізушіміз, сонсын енді өткізуіміз керек қой ертең эфирге, бүгін кешке қарай дайын тұру керек. Сол кезде Жанар екеміз әріптес болған кезде, Жанар кезек болған кезде мен Жанар құрсатымын. Мен Жанар неғып екен, ей, қызыл деп атайтынмын да.
Сосын, "Эй қызым, мен жөндеп сөйлейтін болайын, толығымен жаз" деп мен талап едім да. Ал енді мен маң келген кезде отырам да, ернем да. Жанар Шамел одан кейін Нұрлан Албан, Жанар Шамел. Бұл жерін өзіміз қатырамыз, бұл жерін өзіміз қатырамыз. Жанкабай, сен маған сенесің ғой. Уайымдама, қатырамыз деп, сөйтіп қоядым да. Сонысы келіп алып, мына жақта импровизациямен жүргізетінбіз. Оның да өзінің бір берген бір пайдасы болды. Жастық шақтан еске алатын осындай әдемі естеліктердің болғаны қандай жақсы, иә? Әрине, Таңшолпанның 30 жылдығы бұл ел жұрттың үлкен қуанышы. Осы 30 жылдың ішінде Таңшолпан қаншама қазақтың, қаншама алаштың таңын бірге атқызып, қаншама адамға қуаныш лебін сыйлады. Қаншама жақсы сөздер айтылды, жақсы тілектер айтылды. Соның барлығы мінекей қабыл болды. Тек қана жақсылық жаршысы болып жатқан Таңшолпанның әлі де болса ғұмыры ұзақ болса екен деп тілеймін. Өте қуаныштымын. Сізді тыңдап отыра бергім келеді. Сізге міндетті түрде алдағы уақытта осы эфир жүргізуге келу керек енді, Таңшолпан болмаса да. Жоқ, сендер барсыңдар ғой. Біз Таңшолпан жоқ, біз орнымызды бермейміз сізге. Бізге сендер барсыңдар. Иә, сізге бір жақсы жаңа бағдар. Жалпы сондай бір ойыңыз бар ма болашаққа? Қазір енді ұстаздыққа ден қойып отырсыз ғой. Авторлық бір жобалар бар болашақта? Кейбір продюсерлер хабарласады. Мен бірден айтам. Маған сол хабардың концепциясын жіберсеңіз дейді. Мен қазіргі таңда енді қартайдым деп айта алмаймын, бірақ та ел қатарына етек жеңіміз жиылды. Бір бағдарламаны талғап жүргізетін жасқа келдім десеңізші, иә. Сондықтан мен ана сазды бағдарлама жүргізе алмаймын, шоу жүргізе алмаймын, саясат жүргізе алмаймын. Сараптама дейтіндей оған менің ақылым жете ме жетпей ме білмеймін. Сондықтан да көп продюсерларға мен айтамын, бұған мен шамам жетпейді. Өйткені аяз би әліңді біл. Сондықтан әркім өзінің әліне қарай қозғалу керек қой. Ал енді қазақ тілінің жетік меңгеруіме ұйытқы болып жатқан, бұл менің өзімнің ортам, туған жерім, туған елім, бұл менің нарын қолым, бұл менің түзгөлім, бұл менің екінші мектебім, бұл менің өзімнің ортам, бұл менің ұлағат ұстаздарым, бұл менің сендер сияқты. Тек қана қазақ тілінде жетік меңгеріп, бір-біріміздің ойымызды алыстан айтпай сезетін сендер сияқты бауырларымның үлкен еңбегі. Ал енді сіздің тағы бір қырыңыз, ол әншілік өнеріңіз. Жаңа ғана сөз арасында айтып қалдыңыз, кейінгі жылдардағы жағдайға байланысты жаңа әндер жазылмады, шығармашылық сәл тоқтап қалды дедіңіз. Қазір енді барлығы жанданды, концерттер көбейді. Нұрлан Албанның шығармашылығына да бір енді жан бітіп, шабытыңыз шарықтай бастаған шығар? Мен бұрындары тек қана менің репертуарымда 90-95% қазақтың халық әндері мен халық композиторларының әндері болған. Соң осы бір желік пайда болды. Өзі 50-ге таяп қалғанда бір желік пайда болады екен. Мен осы бір билейтін өлеңдер айтып көрсем қайтеді деген ой келді. Ырғақты ма? Иә, баяғыда тек қана сахнада, әйтпесе осындай үлкен түсірілімдерде әбден ана халық әндерінің легіне жақын болып үйреніп қалған. Мен бұрындары қазақтың тойына барсам да сондай ән шырқаймын, ешқашан мен билейтін. Сол кезде мен тойға бара жатқанда мысалға, Берік екеміз тойға бара жатқан болсақ, Берік мысалға хит әндердің орындаушысы, Берік шықса мысалы елдің бәрі ортаға шығып билейді деп жатса, Берік мысалға екеміз бір көлікте келіп қалса айтты, мен қазір жақсы бір ән жаздырып едім, шіркін ай қазір ортаға елдің бәрі шықса екен дейді. А мен ішімде қандай дүние ұлып жатады, мен айтамын, иә аллам деймін, мен қазір ортаға шыққанда тұшталаңдап тойда ешкім ортаға шықпаса екен деймін да. Өйткені мен ортаға менің әніме ортаға шыққан адам мен түсінбеймін. Менің әнім тыңдайтын ән. Сондықтан мен керісінше сол отырған адамдардың әрқайсының жанына барып сол әннің махаббатымен сусындатып түсіндіргім келеді. Ал егер кейбір халық әндеріне біреулер ортаға шығып жатса өте ыңғайсызданатынмын. Ал енді жаңағы дыңтыш-дыңтыш өлеңдерді жаздырып алғаннан кейін бір екі жақсылыққа туысқанымсын бардым ғой, айтып көрдім. Адамдар ортаға шығып билегенде мен жүрегім тоқтап қалғызды. Ауа жетпейтін сияқты, менің әнімді келемеж деп жатқан сияқты, сондай бір дүние пайда болды. Сондықтан әр сәт сабақ деген сәтімен дейді ғой. Осы пандемия біткеннен кейін сондай бір жақсылықтар болып жатыр. Енді болашақта сондай бір ән көріп естіп жатсаңыздар, оған таңғалмаңыздар деген алдын ала өзімді дайындап жатырсыз ба? Дайындап жатқан дүнием ғой. Иә. Сонымен енді қай бағытта өрбітетін болдыңыз ары қарай шығармашылығыңызды? Менің таңдауым әрқашанда өзіміздің айтары бар, ешқашанда өлмейтін қазақтың халық әндері мен халық композиторының әндері менің бойтұмарым болып қалатын хақ. Жаңағы жаңа әндер өңделудің қай процесінде дайын? Дайын ба олар? Оның қайсысын орындап бересіз деген сұрақ қойып тұр да бізде. Жоқ, ол бұндай қара шаңыраққа келгенде
атынан, аруағынан атүркет дейді ғой, бұл жерде қаншама саңлақтарымыз болған. Ондай жерде ондай ән мен басым кеспасаңыз айтпаймын. Мен әрқашанда бүгін қорқайын дедік қой, ол әнді сонда қай жерде орындайын деп тұрсыз. Ол өзімнің туған туысқандарымның ортасында ғана орындайтын әндер. Ал енді бүгін басқа өзімнің стилімдегі, өзімнің жанрымдағы әндер мен деп тұрсыз. Дұрыс айтасыз. Ұлттық арнаның статусына, қара шаңырақтың статусына лайықты ән дейсіз ғой. Әрине. Ендеше Я өзіңізді Таңшолпанның сахнасына шақырамыз. Тамаша әніңізді көпшілік көрерменге ұсынсаңыз. Мархабат. Нұрлан Албан, Таңшолпан бағдарламасында қымбатты көрермен. Төр өзіңіз. Ән шырқайды.